Қазақ радиосында Мінбер хабары. Микрофон алдында Азамат Жомартұлы. Ассалаумағалейкум, құрметті радио тыңдаушы ағайын. Эфирде Мінбер, микрофон алдында Азамат Жомартұлы. Біз бүгінгі хабарымызда судьялардың тәртіптік жауапкершілігі деген тақырыпта сөз қозғаймыз. Ендеше студиямыздың қонағымен таныс болыңыздар. Қазақстан Республикасы Жоғарғы сот кеңесі жанындағы сот жюриінің төрағасы Нұржан Қайыпжан. Ендеше Нұржан Үсіпханұлы, ғасыр тарихы бар Қара шаңырақ қазақ радиосына қош келдіңіз. Құрметті радио тыңдаушы ағайын, біз тікелей эфирдеміз. Егер тақырыпқа байланысты студия қонағына қоятын сауалдарыңыз болса, хабарласыңыздар. Байланысымыз 75-72-75, ал Астана қаласының коды 8-717-2. Сондай-ақ біздің эфиріміздің бейне нұсқасын Қазақ радиосының Facebook, YouTube парақшаларынан да тікелей тамашалай аласыздар. Нұржан Үсіпханұлы, енді жоғарғы сот кеңесі тақырыпқа кіріспес бұрын, жалпы жоғарғы сот кеңесі, ол кеңестің жанындағы сот жюриінің жалпы негізгі функциясы қандай, осыған бір анықтама беріп өтсеңіз эфиріміздің басында тыңдаушыларға түсінікті болу үшін. Жарайды. Құрметті тыңдаушылар, жоғарғы сот кеңесі туралы конституциялық заңға байланысты жоғарғы сот кеңесі республика сот органдарының, судьялардың кадрлық мәселелерін қарайды. Сол кадрларды іріктеу, соларды тағайындау, қызметтен босату мәселелері. Ал осы кеңес жанындағы сот жюриі республикадағы 2,5 мыңнан астам судья қызмет істейді. Осы судьялардың тәртіптік мәселелерін қарайды, жалпы айтқанда. Ал бұл енді жоғарғы сот кеңесі 1995 жылдан бері негізгі ресми жұмыс істейді. Сот жюриі де дәл солай ма? Жоқ, бұл сот жюриі алдында әрбір облыстық соттың жанында тәртіптік комиссиялар болатын. Сол облыстағы судьялардың тәртіптік мәселесін сол комиссиялар қарайтын еді. Ал апелляциялық тәртіпте республикалық тәртіптік кеңес болатын. Сол тәртіптік комиссия республикалық судьялардың тәртіптік мәселелерімен айналысатын еді. Осы 16 жылдан бері сот жюриі жоғарғы сот кеңесі жанындағы кеңеске беріліп, өз алдында дербес сот органы болып құрылды. Сот жюриінің негізгі мәселесі, жаңа жоғарыда айтып өттім, судьялардың тәртіптік мәселесі. Судьялар қандай бір тәртіптік жазаға тартылса, немесе қызметтен босатылып жатса, оларына жай азаматтар ретінде сотқа жүгіне алмайды. Олардың бүкіл осы тәртіптік мәселелері сот жюриі құзыретінде қаралады негізінен. Ал ендағы бірден жаңа тақырыпқа кірсек, енді судьяларға қатысты тәртіптік іс жүргізу мәселесі ғой енді. Көбіне қандай осы тәртіптік жаңа тәртіп бұзушылықтардың несі жиі кездеседі мәселесі көбінде сіздердің практикада? Азапат, практикаға жүгінетін болсақ, негізінен сот істерін қарау барысында судьялардың елеулі заң бұзушылықтарды жіберген фактілері бойынша тәртіптік жазаға тартылады. Ол дегеніміз, судья істі қандай да бір азаматтық, қылмыстық, әкімшілік істер бойынша қарау барысында елеулі түрде заң бұзушылыққа жол берген болса, осы үшін тәртіптік жаза көзделген. Ал бұл елеулі заң бұзушылықты әрине кез келген тарап, немесе жәбірленуші, немесе сотталушы, олар анықтай алмайды. Олардың уәждері бойынша кез келген заң бұзушылық, кез келген осындай өрескел елеулі заң бұзушылықтардың барлығын ол өрескел заң бұзушылыққа жатпайды. Сондықтан оны анықтайтын жоғары тұрған сот инстанциясы. Былайша айтқанда, бірінші инстанциялы сот істі қараған кезде заң бұзушылықтарды жіберген болса елеулі. Оны елеулі заң бұзушылықты өрескел заң бұзушылыққа жатады деп жоғары тұрған сот инстанциясы
анықтау керек. Солар өздерінің сот актілерінде көрсетеді және сот жюриіне ұсыныс енгізеді. Осындай судья істі қарау барысында өрескел заң бұзушылыққа жол берілді, соны тәртіптік жазаға тартуды сұраймыз деп. Енді мынау түсінікті болып өту үшін тағы бір сұрап өтейінші. Мысалға тәртіптік жауапкершілігі деген кезде бұл жерде тек қана мына сот процесі барысында мына судьяның мысалға басқа жаққа бір ерекше басымдық беріп бұрмалауынан бөлек бұл кісілердің күнделікті өмірдегі мысалға тәртіптік мәселесі де негізі сіздерге жата ма? Мәселен мысалға бір қоғамдық орындарда бір қоғамдық тәртіпті бұзып жатса, өзінің қызметін мысалға қызметтен бөлек асыра пайдаланған жағдайда, көлікті жүргізіп келе жатып мысалға жолда бір осындай жағдай болып қалған кезде өзінің қызметтік жаңағы куәлігін көрсету деген сияқты мәселелерде бұл мәселелер сіздерге қаншалықты қатысты? Сұрағыңыз өте орынды, себебі судьяларда адам болғаннан кейін мына қоғамдық қарым-қатынастарға қоғамның бір бөлігі ғой енді. Қоғамның бір бөлігі, сондықтан оларды қоғамнан шеттетіп сызып тастауға болмайды. Ондай жағдайлар кездесіп тұрады. Бұндай жағдайларда өз судьялардың қоғамдық бірлестігі бар. Судьялар одағы деген. Сол судьялар одағының судья әдебі жөніндегі кодексті бекіткен. Соны 96 жылдан бері ол кодекс бірнеше рет өзгертілді, бірнеше рет жаңадан қабылданды. Сол кодексте судьялардың қызметтен тыс тұрмыс жағдайында, қоғамдық орындарда, басқа жерлерде қарым-қатынастары барлығы сол кодексте реттелген. Қандай шараларға баруға болады, қандай қадамдар жасау керек судья, қандай қадамдар жасамау керек, солардың барлығы бар. Судьяның іс-әрекетінде қандай да бір күдікті іс-әрекеттері азаматтарға белгілі болып жатса, олар тиісті орындарға шағымданған кезде сол әр облыстық соттың жанында судьялар әдебі жөніндегі комиссия бар. Сол комиссияда қаралып, оған тиісті баға беріледі. Ол комиссияда осындай судья әдебі кодекс нормаларын бұзды деген фактіге дұрыс қорытынды берілген болса, сот жюриіне жіберіледі міндетті түрде. Сот жюриі кейін барып қарайды. Анаға енді мынау жалпы судьялардың тәртіптік істері бойынша соңғы бір статистикамен бір таныстырып өтіңізші, қанша осындай бір факттер тіркелді сіздердің қарауларыңызбен? Әрине, республикада жаңа жоғарыда айтып өттік, 2,5 мыңнан аса судья қызмет істейді. Сонша судья қызмет істегеннен кейін олар оның үстінде ондаған мың сот актілері жылда бұзылып жатады, өзгертіліп жатады. Соның арасында азаматтар тарапынан, тараптар тарапынан, әрине көбінесе ұтылып қалған тараптар тарапынан шағымдар түсіп жатады. Осы шағымдардың бәрін қарау нәтижесінде судьялардың тәртіптік істеріне келетін болсақ, 2023 жылы 67 тәртіптік іс қаралған. Оның 30 бойынша тәртіптік жаза қолданылғанда, 30 бойынша тәртіптік іс тоқтатылған, қысқартылған. Ал 24 жылы 77 тәртіптік іс қаралған. Соның 40 бойынша тәртіптік жаза қолданылғанда, 30 тәртіптік іс қысқартылған 30 бойынша. Содан қарағанда енді бұл 2,5 мың адамға 40 тәртіптік жаза қолданылып отырған. Соған қарағанда ол аса көп емес, 1%-ке де жетпейді, 1%-ға. Сондықтан мен айтқан болар едім, судьялардың барлығы осындай негізінен өз жұмыстарын заң аясында дұрыс шешеді, дұрыс қарайды. Ал кейбір осындай заң бұзушылықтар болса, өрескел заң бұзушылықтар. Біз оны дер кезінде жауапқа тартып жатамыз. Енді жауапқа тарту деп айтып жатырсыз, енді жазаның түрлерін айтып өтіңізші. Мысалға ең ауыр жаза қандай жаза? Мысалға тәртіптік жауапкершілікті сақтамаған судьяларға және ең жеңіл жаза түрлері? Ол өзі 3 түрі бар. Ең жеңіліне келетін болсақ, ол ескерту.
ескерту жазасы ол жаңағы тәртіптік жаза болып саналады. 1 жылға шейін ондай тәртіптік жазаға екінші рет тартылмайтын болса, ол соңынан тәртіптік жазаға тартылмаған болып саналады. Бірақ судьяның бірақ ол 1 жылдың ішінде жаңағы оған берілетін жаңағы сыйақылар бәрі қысқартылады, солай ғой? Қысқартылады, әрине. Және оның 3 жылға шейін оның мына кадр мәселелері жөнінде, өсу жөнінде, резервке тұру мәселелеріне бәріне шектеу қойылады. Осы тәртіптік жазаға тартылған үшін оның сондай салдарлары бар. Екінші ауырлық жағынан келетін болсақ, ол сөгіс түріндегі жаза. Тәртіптік жаза сөгіс әрине қатаң тәртіптік жаза болып саналады. Бұл да сол ескерту түрінде 1 жылдан кейін өзі күшін жойып, 1 жылдың ішінде тәртіптік жазаға тартылмаса, ары қарай тәртіптік жазаға тартылмаған болып саналады. Және үшінші тәртіптік жаза бар, ол судьяны қызметінен босату. Яғни ол сот саласында қызмет істеген стажына да, оның бұрынғы тәртібіне де еш нәрсесіне қаралмай, бір ғана іспенен егер өрескел заңды бұзушылыққа жол берген болса, ол судьяны осындай тәртіптік жаза қолданылып жатады. Ол енді одан бұлай судья бола алмайды, солай ғой? Кез келген деңгейдегі сотқа да бара алмайды ма? Бара алмайды. Бұл кейбіреулер ойлауы мүмкін, бірінші жазада ескерту, екіншісі сөгіс, кейін барып жаңағы судьялық қызметтен босату мәселесі қойылатын. Бұл тәртіптің күрделілігіне, ауырлығына байланысты ғой негізі. Сол істің ауырлығына байланысты. Сондықтан мына осы 24 жылы 6 судьяны қызметтен босатылды. Осы 40 судьяға егер тәртіп жаза тартылған ішінен 6-ау. Сол 6-ауының да 6-ауы да тәртіптік жазаға бірінші рет тартылып отыр. Міне. Сондықтан олардың мысалы 3-еуі заңды өрескел сот істерін қарау барысында заңды өрескел бұзған. Өрескел дегеніміз не? Сот тәжірибесіне, қалыптасқан сот тәжірибесіне қарсы біліп тұрып, бір іс бойынша судья бүкіл өткенде бір судья кетті, 34 жыл қызмет істедім деді. Сот судья болып. Сол бір істе ғана өрескел заңбұзушылыққа жол берген, сол үшін қызметінен кетті. Ал енді жаңағы мысалға судьялар сіздердің мысалға қараған тәртіптік мысалға жауапкершілігін қарайсыздар ғой судьялардың. Мысалға сіздердің шығарған шешімдеріңізге судьялар қанағаттанбаса не істей алады? Болмаса керісінше мысалға сіздердің шығарған шешімдеріңізге сол шағымданушы азаматтардың өзі қанағаттанбаса, олар ары қарай қалай шағымданады? Осы екі түрін айтып беріңізші. Екі түрін айтып берейін. Судья біздің шешімге қарсылық білдіретін болса, ол 10 күннің ішінде жоғары сот кеңесіне шағымдан алады. Ол шағым жоғары сот кеңесінің құрамымен қаралады. Ол жоғары сот кеңесінің құрамын білесіздер. 15 адамнан тұрады. Оның ішінде төрағасы, мүшелері бар. Оның ішінде депутаттар бар. Парламент депутаттары. Жоғары соттың депутаттар болғанда да осы сот құқықтық реформа комитетіндегі осы заңға қатысы бар депутаттар ғой. Сол депутаттар. Жоғары сот төрағасы бар, республиканың бас прокуроры бар. Сол үлкен құрам. Сол құрам біздің сот жүйесінің шешімінің заңдылығын тексереді. Егер ол біздің шешіммен келіспейтін болса, оны қысқартып тастайды, немесе қайта қарауға жолдайды. Ал егер келісетін болса, ары қарай президент указына қарай жолданады, жұмыстан шығару үшін. Ал жаңа азаматтар шағымданса дедіңіз. Ондай жағдайларда болып тұрады, бірақ мына көрсетілген заң бойынша біз тәртіптік істі қарау барысында азаматтар тарап болып саналмайды бізде. Себебі ол судьялардың қараған істері ол өз алдына қаралып кетті ғой. Ал біз судьяның сол істі қарау барысындағы жеке тәртібін, өзінің іс-әрекетін қараймыз.
Сондықтан біздің істерге, тәртіптік іске, ол азаматтар былайша тарап болып қатыса алмайды. Бірақ егер судья тұрмыста немесе қоғамдық орында бір сот әдебі кодексінің нормаларын бұзып, бұзақылық іс-әрекеттер жасап, сондай судья атағына кір келтіретін әрекеттер жасаған болса, онда әрине ол азаматты біз куә ретінде сұрап шақырта аламыз. Ол бәрібір тәртіптік іс бойынша тарап болып саналмайды. Тәртіптік іс бойынша тек қана судья ғана шағымданылады. Ол бір жағынан судьяның тәуелсіздігінің бір кепілдігінің бір нышаны деп мен білем. Себебі ол әрбір судьяның шығарған шешіміне наразы болған тараптардың барлығы шағымданып, оны тәртіптік жазаға тарту керек мәселесін көтере беретін болса, онда ол судья оның жұмысы дұрыс қамтамасыз етілмейді. Негізі бір жағынан практикада да өзі көрсетеді ғой, егер жеңілген тарап шын мәнінде шағымдануға жақын тұрады ғой негізі. Көбінде солай ғой практикада. Сондықтан ол тараптардың, жеңілген тараптардың көбінесе шағымдар ол заң аясында ғана қаралады. Яғни процестік нормаларға сай. Мысалы, апелляция бар, кассация бар. Сол сот сатылары арқылы ғана шағымданылады. Нұржан Үсіпханұлы, жаңа енді өзіңіз де айтып өттіңіз, мынау сот жүйесінің құрамы жақында 9 адамнан 15 адамға дейін ұлғайды дедіңіз, оның себебі неде? Мына 5 шілде 24 жылы бізде ел президенті заңға қол қойды, конституциялық заңдарға өзгерістер енгізілді. Соның бір өзгерістерінің біреуі мына еліміздегі судьялардың тәртіптік жазасына байланысты. Онда бұрын жаңа алдында айтып өттім ғой, өрескел заң бұзушылықтар барлығы қазір енді сот жүйесінде қаралып жатыр. Ал осы заң 1 қазан 24 жылы енгенге дейін ол фактілердің барлығын облыс соттардың пленарлық отырысы шешетін тұғын. Сол отырыста қаралып, судьяны сот жүйесіне жолдаймыз ба, жолдамаймыз ба деген мәселені судьялар жабық түрде дауыс беру жолыменен бюллетень таратып, сол судьяның мәселесін шешетін тұғын. Мына статистикаға жүгінетін болсақ, әрбір 4 істің 3-і облыс сот деңгейінде қалған. Жалпы отырыс өзара қарап, осында қараумен шектелуге жатады, сот жүйесіне жолдаудың негізі жоқ деп шешкен. Сонда әрбір 4-ші іс қана сот жүйесіне келіп тұрған. Жаңа жоғарыда айттық қой, бір 70 шақты іс қаралды жылына деп. Сонда бұл дегеніміз сол өрескел заң бұзушылықтардың тек қана 4-тен 1 ғана сот жүйесіне жолданып отырған. Ал биылғы заңға өзгерістер енгізілген себебі ел президенті Тоқаев Қасым-Жомарт Кемелұлы 22 жылғы жолдауында, Қазақстан халқы жолдауында әрбір өрескел заң бұзушылықты жол берген судьяны сот жүйесінде қаралу мәселесі шешілсін деп мәселе көтерген болатын. Себебі жаңа айтып өттім ғой, әрбір 4 істің 3-і облыс соттың жалпы отырысында қалып қойды да, біреуі ғана жетіп отырды сот жүйесіне. Аға, енді біздегі берілген уақытта аяқталуға жақын қалған екен, соңғы бір сұрақ қойып өтейін, қысқаша жауап берсеңіз. Енді жаңа айттыңыз ғой, республика бойынша 2,5 мың судья бар. Мысалға, шалғай жатқан бір өңірде судья жаңағы тәртіптік мәселесі бойынша шағым түсті. Ол судьяның процесін сіздер жаңағы тәртіптік жауапкершілігін онлайн отырып қарайсыздар ма, әлде осында алдырасыздар ма? Жоқ, Астанадан бөлек барлығын біз онлайн қараймыз. Егер возможность бар оған, мүмкіндіктеріміз бар, техникалық, сондықтан ондай істердің бәрін онлайн қараймыз. Нұржан Үсіпханұлы, тұшымды сұхбатыңызға алғыс білдіреміз, алдағы жұмыстарыңызға табыс тілейміз. Рахмет. Құрметті радио тыңдаушы ағайын, осымен біз бүгінгі эфирімізді аяқтаймыз. Хабарды дайындап жүргізген Азамат Жомартұлы, сізбен бізді байланыстырған әріптесім Назым Ерканқызы және Бекзат Бегайдарұлы. Әуе толқында келесі тілдескенше аман сау болыңыздар.
болыңыздар.